Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымызда 3-ші сыныптың 92-ші сабағы. Сабақтың тақырыбы есепті қорытындылау. Яғни бүгінгі сабақта есептеудің үйренген тәсілдерді қолдана отырып, түрлі есептер шығарамыз. Бірінші тапсырма. Өрнектің мәнін тауып, симфониялық оркестрдің құрамында қандай музыкалық аспаптар кіретінін анықта. 906-ны 103-ке бөлсек, шығады бізде 302. 302 деген ол лит авра деп аталады екен. Келесі 101-ді 8-ге көбейтсек 808 болады. 808 дегеннің атауы қандай бізде? Мұнда тауып алайық. Ол тарелкалар деп аталады екен. Мынауымыз тарелкалар деп аталады. 303-ді 2-ге көбейтсек 606 болады. 606 деген не деп аталады екен? Қарайық. Ол полторна деп аталады екен. 101-ді 4-ге көбейтсек 404 болады. 404 ол роял деп аталады. 103-ді 2-ге көбейтсек 206 болады. 206 деген скрипка деп аталады. 900-ді 20-ға бөлейік. Мына 2 0-ді артындағы алып тастасақ болады. 90-ды 2-ге бөлсек 45 шығады. 45 деген ол гобой деп аталады екен. Міне мынау бізде гобой деп аталады. 320-ны 2-ге бөлейік. 132-ді 2-ге бөлсек 16, артынан 0 тіркейміз, 160 болады. 160 деген бар ма бізде? Міне ол флейта деп аталады. Мынау флейта. Келесі 333-ді 3-ге бөлсек 111 шығады. 111 деген арфа деп аталады екен мынау. Міне арфа. Келесі 201-ді 4-ге көбейтсек 804 шығады. 804 деген ол тромбон деп аталады. 150-ді 3-ге көбейтсек 450 болады. 450 деген труба деп аталады екен. Сонымен оқушылар, өздеріміз осы бойынша әрқайсының атын жаттап алуға тырысайық. Келесі екінші тапсырма. Екінші тапсырма қорапта болды, түрлі түстік қарындаштар, жай қарындаштар тіркестерін пайдалана отырып, сізде сызба бойынша есеп құрастыр. Бірінші шарты бойынша қорапта, мына қораптың ішінде 56 түрлі түстік қарындаштар және 14 жай қарындаштар болды. Одан алынды 29 қарындаш. Енді осының ішінде қанша қарындаш қалды? Соны табуымыз керек. Оны біз белгісіз деп қойдық. Шешуін табайық. Осы сызба бойынша 56-ға 14-ті қосып, одан 29-ды азайтамыз. Жақша ішінен 70 шықты, 70-тен 29 азайттық, 41 шықты. Демек, бізде алынбай қалған 41 қарындаш қалды. Келесі тапсырма. Теңдеуді шығарайық. 56 бөлінген 4 қосылған x тең 257-ге. 56-ны 4-ге бөлсек 16 шығады. Оған x-ті қосамыз тең 257. X-ті табу үшін 257-тен 16-ны азайтамыз. X тең 241 болады. Ары қарай тексеру жүргізсек, 56-ны 4-ге бөліп, оған 241-ті қоссақ, 56-ны 4-ге бөлсек 16, 16-ға 241-ті қоссақ, 257 шығады. Келесі есеп 257. Y азайтылған 75 бөлінген 5, ол тең 800-ге. Y азайту 75-5-ге бөлсек 15 шығады. Ол тең 800 деп қарапайым теңдеу жазып алдық. Y табу үшін 800-ге 15-ті қосамыз, мәні 815 шықты. Орнына қойып тексерейік. 815 азайту 75 бөлу 5. 815-тен 15-ті азайтсақ 800 шығады. 800 тең болады 800-ге. Келесі тапсырма. А қосылған 84-ті 4-ге бөлсек 21 болады. Ол тең 570-ге. Қарапайым теңдеу болды. А-ны табу үшін 570-тен 21-ді азайтамыз. А 549-ға тең болды. Орнына қояйық. 549 қосу 84 бөлінген 4, ол тең 570-ге. Сонда 570-ге 570 тең деген сөз. Келесі тапсырма. 84-ті 7-ге бөлсек 12 шығады. 12 көбейту В тең 120-ға. В-ны табу үшін 120-ны 12-ге бөлеміз, В 10 болады. Орнына қояйық. 84 бөлу 7 көбейту 10. 84-ті 7-ге бөлсек 12 болады, 10-ға 10-ға көбейтсек 120 шығады. 120 тең болады 120-ға. Келесі тапсырма. Есептеу жүргіз. Есептеу жүргізу үшін 39-ды 13-ге бөлсек, 13 39-дың ішінде 3 рет кездеседі. 54 бөлу 18. 18 54-тің ішінде 3 рет кездеседі. 84-ті 12-ге бөлейік.
84-ті 12-ге бөлсек 7 шығады, себебі 7-ні 12-ге бөлсек 70, 14, 84 болады. 72-ні 24-ге бөлсек 3 болады. 56-ны 14-ге бөлсек 4 болады. 70-ті 14-ге бөлсек 5 болады. 96-ны 32-ге бөлсек 3-тен тиеді, ал 90-ны 15-ге бөлсек 60, 30, 90 болады. 6-дан тиеді екен. Келесі есеп. Есепті шығар және дұрыстығын тексер дейді. 17-ні 2-ге көбейтсек 34 шығады. Есептеу жүргізейік. 34 бөлу 2 тең 17-ге. Келесі 65-ті 2-ге көбейтсек 130 болады. Тексеру жүргізсек 130-ды 2-ге бөлейік, шығады 65. Келесі 550-ді 5-ге бөлсек 110 болады. Тексеру жүргізейік. 110-ды көбейтейік 5-ге, тең 550 болады. 800-ді 40-қа бөлсек, мына 1 0-ден алып тастасақ болады. Сонда 80-ді 40-қа бөлсек, 4-ге бөлсек 20 болады. Енді ары қарай тексерейік. 20 көбейту 40 тең 800 болады. 75-ті 5-ге бөлсек 15 болады. Тексеру жүргізейік. 15 көбейту 5 тең 75 болады. Ары қарай 60-ты 8-ге көбейтейік. 6 жетегі 8-дің 48, артынан 0 тіркеміз 480 болады. Тексеру жүргізейік. 480 бөлу 8, ол 60-ға тең. Келесі 84-ті 6-ға бөлейік. 84-ті 6-ға бөлсек 14-тен тиеді. Тексеру жүргізейік. 14 көбейту 6 тең 84-ге. 960-ті 6-ға бөлсек, бөле салайық. 960 бөлу 6. Бірден берем. 6, 3, 6-ны түсірем, міне 6-тан тиеді. 1 0 артына кеп тіркеледі, демек 160 болады. Енді тексеру жүргізейік. 160-ты көбейтемін 6-ға, ол 960 болады. Келесі тапсырма. Қалдықпен бөлуді орындаймыз. 50-ді 12-ге бөлсек 4, 2 қалдық қалады. Себебі 12-ні 4-ге көбейтіп, оған 2-ні қоссақ 50 шығады. 85-ті 18-ге бөлсек 4, 13 қалдық қалады. Себебі 4-ті 18-ге көбейтсек, және оған 13-ті қоссақ 85 шығады. 5-ті 8-ге бөлсек 0, және 5 қалдық қалады. 0 көбейту 8, қосу 5, тең 5 шығады. 21-ді 4-ге бөлсек 5, 1 қалдық қалады. Себебі 4 пен 5-ті көбейтсек 20, 1-ті қоссақ 21 болады. 60-ті 7-ге бөлсек 8-ден тиеді, және 4 қалдық қалады. 8 бен 7-ні көбейтіп, оған 4-ті қосамыз. 56, 60 болады. Келесі 74-ті 7-ге бөлсек 9 болады. 11 қалдық қалады. 9 жердегі 7 63, оған 11-ті қоссақ 74 шығады. 18-ді 4-ге бөлсек 4 болады, және 2 қалдық қалады. 4 жердегі 4 16, оған 2-ні қоссам 18 шығады. 3-ті 6-ға бөлсек 0 болады, қалдық 3 болады. 0-ді 6-ға көбейтсек 0 болады, оған 3-ті қоссақ 3 шығады. Келесі тапсырма. 51-ді 7-ге бөлсек 7-ден тиеді, 2 қалдық қалады. 7 жердегі 7 49, оған 2-ні қоссам 51 шығады. Келесі тапсырма. 7-ші тапсырмада белгісіз тұрғандардың орнына сан қоюымыз. Ол үшін алғашқы осының алдына шығарған есеп секілді 4 пен 3-ті көбейтіп, оған 1-ті қосам. 12, оған 1-ті қоссам 13 болады.
Демек, мына жердегі санымыз 13-ке тең. Келесі есеп 4 пен 3-ті көбейтемін де оған 2 қалтықты қосам. Сонда 14 болады. Мына жерге 14 деп жазам. Соңғы үшінші есеп 5 пен 3-ті көбейтіп оған 3-ті қосам. Мәні 18-ге тең болады. Мына жерде белгісіз санымыз 18 екен. 18-ді 5-ке бөлеміз. 3-тен тиіп 3 қалтық қалады. Келесі есеп мерекеге орай қаланың орталық алаңы безендірілді. Ол үшін әрқайсысында 20-дан 30 қорап алтын түсте және әрқайсысынан 10-нан 30 қорап күміс түсте шарлар сатып алынды. Барлығы қанша шар сатып алынды? Алтын түстес 20-дан 30 қорап, күміс түстес 10-нан 30 қорап. Барлығының қанша екенін табуымыз керек. Ол үшін 20 мен 30-ды көбейтіп, 10 мен 30-ды көбейтіп, бір-біріне қосамыз. Сонда 600 қосылған 300, жалпы 900 шар алынғандығын таптық. Осы есептің екіншісі. Кондитер фабрикасында сыйлықтар қораптарға салынды. Бір қорапқа 20 сыйлық сыяды. 800 сыйлықты салу үшін қанша қорап қажет? Және осы есепке кері есеп құрастырып жаз дейді. Бір қорапқа 20 сыйлық, ал 800 сыйлыққа қанша қорап алу керектігін табу керек. Ол үшін 800-ді 20-ға бөлдік, мәні 40-қа тең болды. Демек, оқушылар 800 сыйлыққа 40 қорап қажет екен. Кері есеп бұна түрде болды. 800 сыйлыққа 40 қорап қажет. Ал бір қорапқа неше сыйлық сыяды? Соны табу керек. 800-ді 40-қа бөлдік, мәні 20-ға тең болды. Демек, бір қорапқа 20 сыйлық сыятындығын таптық. Бұл бізде кері есеп болды. Соңғы тапсырма. Тура теңдік шығу үшін цифрлардың арасына қосу және азайту таңбаларын қой дейді. 0-ге 1-ді қосам 1, оған 2-ні қосам 3 болады, оған 3-ті қосам 6 болады, 4-ті қосам 10 болады, 5-ті қосам 15 болады, 15-тен енді 6-ны азайтамыз 9 болады, 9-дан 7 азайтамыз 2 болады, 2-ге 8-ді қайта қосам 10 болады, 10-нан 9 азайтам, мәні 1-ге тең болды. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз соңына келіп жетті. Назар салып тыңдағандарыңа рахмет. Сау саламатта болыңдар.